Кайрлы күн, құрметті әріптестер. Добрый день, уважаемые коллеги. Мы рады приветствовать вас на брифинге службы центральных коммуникаций при президенте Республики Казахстан. Тема нашего сегодняшнего брифинга – духовно-культурное развитие казахстанского общества. И сегодня у нас в гостях депутат Сената парламента Республики Казахстан, член комитета по социально-культурному развитию и науке Нурлан Мыркасымович Уразалин. В первую очередь мы благодарим вас за участие в нашем брифинге. И Нурлан Мыркасымович, пожалуйста, вам слово. Kadirli Erptesler, kürmetli otandaşlar, yel ömüründe ülken-ülken okuyalar buladı. Sonun bir jadımızda kalatınday, jatılatınday ülken bir okuyga bolu ötkenerse, menin payımdağımda, bu mana prezidentimizden Ulutau sohbatı. Erine Ulutau bu tübögeyli prezidentin ağızımın jana söz aytıldı. Demeyimiz burunku osıgan deyinge aytık bir jatkan tırjımdarı, osıgan deyinge bağdarşam oyları, pikirleri jinaqta alıp, bir karapayım, kalıqka jetimde, müne sonda bir ülgüde kayra jangırıp, ülken milyon sandı auditoriyaga bağıştaldı. Bu tarihi söz. Tarihi söz bulatın sebebi, öte ötimde, öte jetimde, sonra geyin, президент өзінің толып жатқан осыған дейінгі мына жолдауларында әр кезең әр тұстағы айтқан өзінің халыққа арнауларында мақала сұхбаттарында соның бәріндегі сөзіне қайта оралып отырып қазіргі жағдайда қазіргі аса күрделі кезеңде бәріңіз жақсы білесіздер саяси ахуалдың қалай екенін білесіздер Батыс пен шығыстың ара қатынасы қалай екенін білесіздер. Өзі өте бір осындай күрделі кезеңде халықты тыныштыққа, халықты содан кейін байсалдылыққа, сабырлыққа шақыратын бір өте тиянақты сөз болды. Бұл сөздің ішінде ұлтымыздың тарихы да, мемлекеттік қалыптасу жолы да, дін, тіл, мәдениет, ғылым мәселелері бәрі жан-жақты қамтылды. Ұлытау қазақтың тарихында Орта ғасырдағы кейінгі біздің мемлекеттік үлкен бір жалауымызды желбіретіп, әртүрлі жағдайда, әртүрлі кезеңде өзінің аса үлкен рөл ойнаған аймақ, сол аймақта міне өзі сұхбат беруде президенттің менің ойымша бекер емес деп ойлаймын. Жалпы елбасымыздың осы халыққа арнауларында бір Buna nesilge köbürük men beri gülük. Birinci, kengistik. Vakıt kengistik deyitin diyüge Nursultan Abişoğlu asa zor men beredi. Vakıt kengistik bulgun gizde ötken şak, ol keşegi bizden bay tarihimiz, bizden devrimizge deyin kezin, odan keyinge hazırge, sol ötken şaktın jemis retinde kazır körüp otkan bugünkü өміріміз бүгінгі тәуелсіздік жағдайында, тәуелсіздік дәуіріндегі бастың кешіп отқан біздің бүкіл тиянақты баянды тіршілігіміз енді оның болашағы. Өткен шақ бізде үлкен тарих ол. Өткен шақ деген кезде мысалы сол Ұлытау сұхбатында елбасы сол сақ дәуірі жөнінде де үйсін қаңлы кезеңі жөнінде де көк түріктер туралы да өзінің жақсы ойларын айтып отыр. Сонымен бірге Ұлытаудың сол топырағында жатқан әулие төбенің айналасында жатқан біздің ұлы бабаларымызға тағзым ете отырып жошы ханның кезеңі шыңғыс ханның баласы осы жөндегі ойлар менің бұл бекер айтылып отырған жоқ бұл кешегі біздің бай тарихымызды басып өткен жолымызды содан тарихтан сабақтан қорытынды шығару керектігі жөндегі үлкен үлкен бір қадау ойлар болды ал енді Болашақ деген қалай кеңістікке салған кезде? Болашағымыз кешегі ғана соңғы жолдауында айтқан жақсы білесіздер. Айдай әлемге жар салып өзі принципті түрде жарияланған мәңгілік ел орнықтыру мәселесі. Міне осы үш кеңістік бүгінгі ұрпақтың санасында болу керек. Бүгінгі болып жатқан кезеңдік құбылыстарда бүгінгі жаһандан ұсынып отқан қиындықтардың кезінде тәуелсіздікті сақтаудың осы бір үш тағанын
президент өзінің Ұлытау сұхбатында арқау еткен. Арқау еткенінде арғаратай жалғайтын болсақ, мысалы, тіл жөндәріне әртүрлі әңгімелер бар екеніне де болса жасырмай бүкпей айтқан. Бірақ тіл мәселесінің конституциялық нормаға кіргенін және мемлекеттік тіл ретінде жалғыз тіл болып бекітілгенін, соның жағы бүкіл объективті, субъективті жағдайларын соның бәрін қамтып отырып, соншама бір тиянақты түрде мемлекеттік тілге біздің қазақ елінде жағдайдың жасалып отқаны жөнінде де бір өте байсалды, салауатты, салмақты тоқтамдар айтылған. Ол демек енді өзімізге көп нәрсе байланысты. Мысалы, конституцияға норма енген болса, ал енді сол мемлекеттік тілді арғаратай дамытудың мүмкіндіктері бәрі қарастырылған болса, және үкіметтің алдына қандай-қандай кезеңдерде қалай жүзеге асуы керектігі, қандай сатылы деңгейде қалай оның атқарылуы керектігі жөнінде де осыған дейінгі жолдауларда бәрі айтылған ғой. Оны біз енді халық жақсы біледі деп отырмыз. Міне, қарап отырсаңыз, дін туралы айтқан сөзі де, дін туралы, бұның бәрі мына кезеңде өмір сүріп жатқан қазақ қоғамына, Қазақстан жұртшылығына сабырға жай ғана шақыру емес. Тәуелсіздік дейтін киелді қасиетті ұғымды, ең басты құндылығымызды сақтап қана қоймай, ары қаратай өрістетіп отырып оны мәңгілік ел мәселесін шешуге ұрпақтың санасын бағыттау. Айта беретін болсақ, жағы түгел көп айтылатын сол қазірде мына үш тілді қатар игеру мәселесі. Бұл қажеттілік, уақыттың сұранысы деп бағалауымыз керек. Президент бұны жағы қазақ тілі бір бүгінгі билік төмендетейін, кемістейін дегеннен айтылып отқан жоқ. Бұл шын мағынасында мемлекеттік мәртебені бере отырып, ғаламдық деңгейде ұлт өзінің 30 дамыған елдің қатарынан егер де орын алғысы келетін болса, бәсекеге лайықты жағдайда дамығысы келетін болса, жаңағы ағылшын тілінен сырт қала алмайды. Әлемде мысалы қаншама миллиард санды өзінің сөйлейтін халқы бар елдердің өзі ағылшын тілді қалай игеріп жатқанын мысалға келтіріп айтады. 70% әлемнің ағылшын тілінде сөйлейді. Бұл не деген сөз? Бұл мына өзіміз көріп отырған электроника, бұл информатика, бұл ғылым, бұл медицина, бұл әрбір деңгейге толып жатқан бүкіл біздің жағы ғаламдық үлкен айналымға еркін еруіміз үшін кадрлардың керектігін қажет ететін проблема. Сондықтан да интеллектуалды ұлт болу үшін, зайырлы ұлт болу үшін әрбір бүгінгі ұрпағымыз болашақтың бағытында оқып жатқан, немесе басқа өзі қазір қарасаңыз, біздің балаларымыз, немерелеріміз ағылшын тілін еркін игеруге беттеді ғой. Бірақ сөйте тұра, мен мысалы соншама бір жағы қараспанды төндіріп пікір айтуға келісе алмаймын, өйткені тіл бізде отбасынан бастап ұлттың әрбір мүшесінен соның өзінің көкірегіндегі, жүрегіндегі проблема. Ол соны шешу керек. Үкімет, мемлекет өз тарапынан конституциялық нормалардың бәрін беріп отыр. Еркіндік. Ал енді тілді жоқ, басқа тілдерді тоқтатып қойып осы тек өзіміздің тілімізді өрістететіміз деген сөздің ақыры неге апарып жатқандығы жөнінде де пікірін ашып айтқан. Оны білесіздер, кешегі әртүрлі мүдделердің, мақсаттардың қайшылығы жүріп жатқан мынау жағы араб көктемінің бір қаһарлы қатты күзге жалғасқанынан байқауымызға болады. Немесе Украинадағы Киевте сол майданда басталған, майдан алаңында басталған демократиялық үлкен әңгіменің аяғы батыс пен шығыстың арасындағы қайшылыққа, майданға қалай келгенін білеміз. Осы біздің елде болмау үшін президенттің сол алғашқы тәуелсіздік жариялаған кезінен бастап өзі жүргізіп келе жатқан саясаты, елге айтылып келе жатқан жағы суарылған семсердей болып, әрі батыл, әрі сабырлы сол концептуалды ойларының халықты тыныштықты,
елді тұтастықты қалай сақтауға қызмет ететінін біз осы міне дәл осы бір кездерде арық көзіміз жеткізе бастадық қой деймін. Ұлытау сұхбаты міне осындай бір жаңағы уақыт кеңістігіне салып айтатын болсақ, кешегі ең алғашқы менің есімде ордабасы басындағы айтылған сөздің бүгінгі шаңарған президенттің аузымен соның түлеген және уақыт ыңғайына бейімделген тереңдетілген нұсқасы. Кешегі Түркістанда айтылған сөздің жалғасы болды. Бұл кешегі Абылайдың кезіндегі 300 жылдықтағы алыптар дәуірі деп, алып батырлардың дәуірі деп берген бағаның, сондағы берілген бағалардың заңды жалғасы. Ұлттық мемлекетті құрудың, ұлттық мемлекетке мүмкіндік берудің және әлемдік контексте жаһандану жағдайында соны сақтаудың алғы шарттары міне осы бүгінгі сұхбатта үлкен қанатты елге соншама бір жағы қарапайым тілмен жетімді және ашық әңгімеге шақырып отырып айтылған. Мен мысалы қысқаша кіріспе сөзімді мына брифингтегі сол осындай бір жағдайда аяқтағым келеді. Сұрақтарыңыз болатын болса сұрақ беруге әзірмін. Ал енді Еркін әңгімеге көшейік енді ары қаратай. Рахмет сізге. Пожалуйста, первый вопрос. Представьте, пожалуйста. Бақкезі Тракеш Вайнер. Елбасымыздың ұлытаудағы сұхбаты барысында айтылған ойларының ішіндегі сіздің қайсысы еліміздің тұрақтылығы үшін аса маңызды деп ойлайсыз? Сол жайында айтып өтсеңіз. Мен жаңа айтып кеттім, енді өзі шынында да осы сұхбаттыдығы анау электрондық нұсқасы да болды, сұхбаттың эфирлік нұсқасы да болды, газетте де жарық көрді, сіздер енді жақсылап оқыған боларсыздар. Сұхбатты соншама бір қызығушылықпен оқыған елді білемін. Көп адамдар хабарласып, мынау өзі бір бұрынғы айтылған ойлардың соншама бір жақсы өрнектелген түрі екен деген секілді сөздердің куәсі болып едім. Сондықтан дәл осы сұрағыңызға жауап беріп отырып, мынау мәселе әсіресе басым мынау деп бөліп айыруға менің тіпті аузымда бармайды. Осындағы әр сұраққа берілген жауапта елбасының аузымен шыққан әр сұрақтың астарында елдің тағдыры, тәуелсіздіктің тағдыры, біздің мемлекеттік жағы өрістеу, даму, қалыптасу кезеңіміздің өткені бүгіні ертеңі бәрі қамтылып жатыр. Соны қамтамасыз ету, жаңа жас ұрпақты тәрбиелеу, соның бәрі де түгел жатыр. Сол тілде де дінде де осы сақтандыру бар ұлт лидері ретінде. Сондықтан мына жаңағы кіріспе сөзімде айтқан сөздерді мен қайталап жатқым келмейді. Тіл жөніндегі, дін жөніндегі, содан кейін жалпы мәдениет жөніндегі сол бүгінгі ұрпақты өзінің мынау 21-ші ғасырдағы кеңістікте қатар құрбылардың кешеуілдеп кейін қалмау үшін жасалатын шаралардың бәрі мемлекеттік. Осы сұхбатта әдемі өрілген. Сондықтан мен жағы сөзімді тағы сіздерге қайталап жатқым келмейді. Негізі осы енді жағы пікірімнің. Рахмет. Олег, пожалуйста. Благодарю. Вот глава государства обратил внимание на то, что в последнее время есть широкая практика перевода международных слов на казахский язык, отметив, что необходимо применять широкую практику имплементации международных терминов в казахский язык. Какая работа по этому поводу, по этому вопросу будет проделана? И ваше видение ну, вот, касательно этого замечания? Так, что-то еще раз повторите. Вот глава государства в интервью говорил о том, что сейчас стало модным переводить многие слова на казахский язык, ну, и начал говорить о том, что необходимо уже применение практики обращения международных терминов. Вот да. Какая работа по этому поводу будет длиться и ваше видение? Спасибо. Об этом очень хорошо было сказано в интервью в Улытауском устами президента. Я думаю, что это назревший вопрос. Об этом не только в кулуарах уже начали в обществе открыто говорить. Я тоже сторонник вот такой позиции. Как-то небрежно постоянно редактируют, корректируют и вносят какие-то изменения, дополнения, которые не только обогащают, но и они иногда вред наносят в наш лексикон. Знаете, ну, например, слово «интернационализм». Нельзя трогать это слово. Или там, скажем, ну, президент говорит о том, что
слово композитор. Композитор во всем мире говорят композитор. Ну, мои коллеги, 90-е годы, когда уже мы как-то бурно начали отступать от всяких, ну, под лозунгом русскоязычных личных фраз, слов, и вот таких слов стало у нас как-то часто употребляться. Например, есть и хорошие моменты. Скажем, самолет. Самолет в обиход у нас вошел как слово «ушак». Здесь оправдано. А вот в случае композитор, я тоже согласен, я тоже думаю, что это излишне. Вот таких моментов были. Нам, чтобы обогатить лексикон казахского языка вот такими международными словами, это ничуть не ущемляет казахский язык. Поэтому это, по-моему, многие с этим согласятся. Вот такой ответ. Спасибо. Дулат. Қазақстан телеарнасы осы тіл тақырыбының жалғасы ретінде президент осы сұхбатында айтты. Тәуелсіздіктің алғашқы жылдарында қазақтардың саны 40% болды. Соған қарамастан біз мемлекеттік тіл мәртебесін бердік деді. Қазір 65%-ға жетті. Жалпы осы қазақ тілін дамыту үшін қандай сіздің ойыңызша жұмыстар жасалу керек? Осы жаңарған заманда, 20 жылдық тәуелсіздіктен кейін. Енді біз тіл туралы президент өзінің сұхбатында біраз кең айтты дедік қой. Менің бұған бұл мәселеге өте ыждағатты және қолына қалам ұстаған қаламгер ретінде, Қазақстан жазушылар одағының сол басшысы ретінде, қазақ тілінде жыр жазатын, қазақ тілінде кітап шығаратын қауымның атынан алаңдайтын тұстарының бар екені рас. Оны біз айтып келе жатырмыз. Бірақ жаңа айттым, қайталап жатқым келмейді. Тілді дамытудың бүкіл алғы шарттары бізде бар. Біз мысалы 20-шы ғасырда өз елімізде, өз жерімізде, өз топрағымызда 95%-лық жаңағы қазақ тілді аудитория болып қарсы алған едік 20-шы ғасырдың басын. Ал енді 20-шы ғасыр бізге күнгей көлеңкесін қатар әкелген. Қасірет қуанышын қатар сыйлаған. Кешегі империяның еркін жалғыз қазақ елін емес, бүкіл әлемнің тізесі қалай тітіреп кетігі жөнінде ұмыта қоймаған буынның өкілдеріміз. 50 жылдардың аяғында біздің жағы үлесіміз, пайызымыз 29%-ға жетіп қалды. Енді осындай жағы 95-тен 29%-ға жеткен елдің тілі әрине теперіш көреді. Тілдің туын ұстаған біздің талай алаштың арыстары мен алыптарының тағдыры не болғанын жақсы білеміз. Сондықтан ол өткен тарих. Ал енді тәуелсіздік дәуірі басталарды қарсаңында қайта өрлеу, қайта сол мына біздің сырттан келе бастаған қандас, отандас, оралман ағайындардың арқасында 40%-ға дейін жеттік. Енді міне 65%-ға келіп отырмыз. Ол шындап келген кезде қазақтың тіліне жаңа айтты қой жағдайдың бәрі жасалып жатыр. Қазақтың тілін ендеп дендеп оқытудың қазір үкімет алдына қойып отқан тапсырмалар бар президент тарапынан. Оның мысалы премьер-министрдің қазір тікелей басшылығымен сол тілді игерудің, тілді дамытудың, тілді өрістетудің мүмкіндігі қарастыратын үлкен комиссия бар. Сол комиссияның мен мүшесімін. Бұл сол әлгі енді не деген сөз? Бұл үкімет тарапынан мемлекет басшысының тапсырмасын орындап отқан осындай шаралар жүріп жатыр деген сөз. Сол жөнде сұхбатта біз жан-жақты терең айтылды. Жаға шет жағасын айтып кеттім мен. Демек бізге қазір енді керегі мысалы бір нәрсені ескеріңіздерші. Осы сырттағы ағайындар, қазақ ағайындары Түркияда өте аз санды тұрады. Бұна біздің Қытай шекарасының ар жақ бетінде үш аймақта тұратын қазақтардың саны да сол 1,5 миллион мен 2 миллионның арасында дейді. Европада, Германияда шетте жүрген қазақтар, солардың бәрі қазақша сөйлейді. Қазақтың тілі отының басында қалыптасқан. Ішкі намыс, ішкі қажеттілік
айтпесе қазақ тілі мемлекеттік тілінде өмір сүріп атқан жоқ қой жаңағы елдерде. Ол жақта қазақтың тілін тізесінен қағып отырған, тілерсегінен ұрып отырған жағдай болуы мүмкін. Демек, біздің өз ішімізде, әр бір отбасында осындай жасалып атқан жағдай. Кешегі қасіретті кезеңнің бәрін еске қайтадан алып отырып, енді қазақтың тілін әуелі, жаңа президенттің сөзі бар, қазақша, қазақтар қазақпен қазақша сөйлесейік деген сөз. Осы жолы да сол айтылып отыр. Біз көп ұлтты, мынау полиэтникалық құрамы бар елде өмір сүріп жатырмыз. Тілге өте сақ, өте құрметпен, өте ыждахатты түрде қарамасақ, көріп отырсыздар ғой қалай болып жатқанын. Негізгі үлкен-үлкен кереғарлықтардың көбі, соғыстардың көбі, қырғындардың көбі дін мен тілден басталып отырған. Біз осы жолы таяу шығыс пен мына шығыс Еуропадағы болып жатқан жағдайды солай деп ұғамыз. Сондықтан бізге қазір өте үлкен сабырмен отыңыздың басында немереңізге қазақша үйретіңіз, балаңызға қазақша үйретіңіз. Қазақ мектептердің саны бұрынғымен салыстырғанда әлдеқайда көп. Мысалы Алматы қаласында бір кезде кеңестер одағының кезінде бір ақ мектеп болатын. Сол мектепке біз баламызды апаратынбыз. Сол мектепте 3-4 жағы демен сол әлгі кезектесіп оқитын класстар болушы еді. 7-8 класқа дейін болатын. Ал енді Шонас Маханұлы дейтін үлкен енді әруағын бүгін еске алуға болады. Сол кісі осы аяғынан тозып жүріп, қасында үлкен қаламгерлерді ертіп жүріп, Алматы қаласында 2-ші мектепті ашқаны, Алматы қаласының 3-ші мектеп, 23-ші мектепті қалай ашқаны кешегі 90-шы жылдары біздің көз алдымызда. Міне бізге осындай бір үлкен ішкі ұлттың өзінің рухы, намысы қозғалу керек. Рахмет. Здравствуйте. Информационное агентство BNews KZ. У меня следующий вопрос. Какова сегодня роль исторических памятников, находящихся в регионах, в рамках проекта развития туризма? Ну, я не специалист по этому делу, но во всяком случае я хочу сказать, что туризм сейчас во всем мире это один из главных атрибутов, который является не только частью той огромной культуры того или иного государства. Сейчас туризм является источником дохода. Поэтому в условиях Казахстана, если мы хотим, чтобы туризм развивался, у нас есть возможности. У нас богатый памятник культуры, богатый возможности. И вот развивая именно культуру, одновременно мы должны довести до той огромной массы, которая приезжает к нам познать нас, через нашу культуру, через исторических памятников. Вот, например, золотой человек под Исыком. Золотой человек, который в Берели. Золотой человек в Отраве. Это сакско-скифская целая эпоха. Она, с одной стороны, история, какие были прадеды наши, чего они дорожили, как они жили. И об этом именно в интервью президента очень хорошо изложено. Я думаю, что эта часть той огромной культуры, мировой цивилизации, которую охватывает, это есть еще источник дохода. Мы должны воспользоваться этим. Есть возможность. И сейчас надо просто, чтобы наши современники поняли этого. Осы менің айтатын болған байланысты. Қайырлы күн, Егемен Қазақстан газеті. Мен қояр сауалым. Бүгінде елбасы тарапынан жиі айтылатын сөздің бірі ол тарихи сананың ұлт жаратылысына ықпал етуі. Осы турасындағы сіздің пікіріңіз қандай? Бұл өте кең қанатты сөз. Өз естеріңізде болса, елбасы тәуелсіздік жариялаған күні алғашқы кезден бастап, бірінші алғашқы өзінің халыққа арнаған жарлықтардың бірі бойынша ұлттық сананы қалыптастыру жылын жариялаған болатын.
Ол ана ғасырда 94 демекен, 95 демекен мен қазір есімде жоқ. Ал енді сол ұлттық сананы тәрбиелеу, ұлттық сананы қалыптастыру, соның және ұлттың тарихына және ұрпақты тәрбиелеуге қалай ықпалы болады деген мағынадағы үлкен істер атқарылды, шаралар. Соның ақыры жүйелі түрде бірте-бірте атқарылып келеді. Кешегі бай мәдени мұра туралы ұлттық бағдарлама, ол да соның жалғасы, тікелей жалғасы. Және кеңестер одағы дейтін кеңістікте бірде-бір елде мындай бағдарлама болғанын мен білмеймін, менің жадымда жоқ. Ол Ресейде де жоқ, ол Беларусьта да жоқ, ол Украинада да жоқ, Орта Азия елдерінде, Кавказ елдерінде жоқ. Ал енді осыны жасау арқылы біз мына Қытайда жатқан бай мұраларымызды, жағы қап-қап болып жатқан кешегі арғы дәуірдегі, бергі дәуірдегі тарихи құжаттарымыздың бәрін ашу, соған ден қою, сонан кейін осыған дейін жабуды келген біздің мемлекет болып қалыптасуымыздың, іргеміздің бірте-бірте қалай бекігендігін байқататын кезеңдердің бәрі міне осы мәдени мұрадағы құжаттар арқылы өмірге келді. Демек бұл сананы тәрбиелеу деген сөз, ұрпақты тәрбиелеу деген сөз, ұлтты тәрбиелеу деген сөз. Осы сұхбатта тағы бір жақсы елбасының аузымен айтылған сөз бар. Өзінің тарихын білмеген ұлттың ертеңі бұлыңғыр дейді. Бұл қарасаңыз бәріміздің көкейімізде жүрген сөз, әрқайсымыз айтып та жүрген шығармыз, бірақ тағылымды сөз, жағы өәлі сөз елбасының аузымен айтылған кезде ол басқаша естіледі, басқаша елестейді. Міне менің енді жағы бұл сұрағыңызға беретін жауабым осы. Бізге тарихты тану, тарихтың ащы сабақтарынан қорытынды шығару, тарихтың жақсы-жақсы қырларына ден қою, сол арқылы мына жаңа жас ұрпақты жаһандану жағдайында жұтылып кетпеу қаупінен құтқаруға бірден бір жағы қол ұшын беретін құбылысты тәрбие деп бағалаймын мұны. Айқын газетінен. Нұрлан аға, саламатсыз ба? Саламатсыздар. Елбасының өзі ұлттық руханиятты дамытуға әрбір азаматтың, соның ішінде қаламгер қауымның ерекше еңбек ету керек екенін үнемі айтып жүрді әрбір сұхбатында, әрбір әңгімесінде. Жалпы осыдан 5 жыл бұрын сіздің тікелей қолдауыңызбен оңтүстік облысында жас ақын жазушылардың форумы ұйымдастырылған. Жалпы мен ойлаймын, осындай бір форумдар немесе бір жазушылар одағының арнайы бір экспедициялар неге мына солтүстік өңірлерге өткізу жайында бір идеяңыз, жоспарыңыз бар? Мәселен, кезінде Мұхановтан басталатын үлкен әдебиет өкілдері шыққан солтүстік атыраптан кейінгі уақыттар бір аса бір белсенді әдебиеттің бір өкілдерін көп көріп жүрген жоқпыз. Мүмкін аз оқып жүрген шығармыз, бірақ енді сондай бір алтын дәуір үзіліс маған бар секілді көрінеді. Мүмкін соған жазушылардың бір орта буын өкілдері, әдебиетшілер, қаламгерлер, ақындар барып бір кездесулер өткізіп ауыл-ауылда, аудан-аудандарда мүмкін ішінде бар жатқан қайнап жатқан таланттарды бері қарай тарту мәселесімен айналысатын бір идеялар бар ма? Өзі біздің мына солтүстік облыстарда тіліміздің ана дәуірде кеңестер одағында қалай кешеуілдеп қалғанын, тіпті мешелдеп қалғанын біз жақсы білеміз. Сол Мағжанның елінде, сол Ғабиттің елінде, сол Сәбиттің елінде жағдайдың қалай болғанын енді қайталай берудің керегі жоқ. Қазір ол енді тарихқа кетті, бүгінгі ұрпақ кейде соған мән бере бермейді. Мысалы осы қазіргі Астананың тұрған жері Ақмола қаласы болатын. 70-ші жылдар біз газетте қызмет істейміз, осында келген кезде қандай жағдайда келіп, қандай жағдайда қайтатынымызды біз әлі ұмыта қойған жоқпыз. Ал енді қазіргі журналистер, сіздер оны білмейсіздер ғой. Қазақтың тілі қазір еркін өзінің жаңа кеңістігінде шықты. Қазақтың сөзі еркін кеңістікте отыр. Ал жағы жазушылар одағы президенттің, елбасының мынау үлкен тіл саясатын, салдарлы саясатын дамыту бағытында үлкен-үлкен шаралар атқарып келеді. Оны жағы Төле би ауданында өткен, немесе мынау Ақтауда өткен, Ақтөбеде өткен жастардың форумдары ғана емес, біздің осы бір Керекудің өзінде 2-3 жиынымыз өтті. 2-3 жиын Кереку, білесіздер ол қандай жер екенін, Сәтбаевтың отаны, оның да басында қандай қиқулы күндер өткенін жақсы білесіздер. Сол Кереку топырағында мысалы жастардың 2-3 форум өтті бізде. Көкшеде өтті. Біз арқа жерінде
Осы Астананың бір өзінде қаншама мысалы ойладық па кезінде Кенесарының атқа мінген ескерткіші тұрады деп ойлаған жоқпыз. Кенесары Есілдің бергі бетін сақтау емес, Кенесары алысып 15 жыл ат үстінде жүріп, анау оңтүстіктен бір жұғана жер ала алмаған адам, ақыр аяғы басынан айрылған кісі. Ал енді дәл осы жерде Әз Жәнібек пен Керейдің ескерткіші тұрып жатыр, алтын қыран келіп жатыр. Бұның бәрі айта беретін болсақ, Сарайшықтың көшесі бар, Түркістанның көшесі бар, Орынбордың көшесі бар. Бұның бәрі кешегі әртүрлі кезеңде қазақ еліне астана болған қалалар еді ғой. Қазақ мемлекетінің әр кезеңде болған астаналары. Осының бәрі міне осы кешегі Ақмола бүгінгі Астанада жинақталады деп біз ешқайсымыз ойламап едік. Құдайға шүкіршілік айтамыз, осы тәуелсіздік дейтін киелі дүниенің арқасында қазақ көп нәрсеге қол жеткізіп келеді, қол жеткізіп отыр. Соны көп көрмесін дейік Алла, көп көрмесін дейік. Әдебиетте үлкен шаралар атқарылық біледі, шама шарқымызша бізде сол үн қосып келеміз. Бірақ істелмей жатқан нәрсе болса, жаңағы оны 80 жылдығымыз келе жатыр ғой, соның одан кейін де өмір бар, қаламгерлер өзі жұмылып отырып мына елбасы саясатының айналасынан табылып келген, табыла береді деген сенім білдіруге болады. Сізге де рахмет. Пожалуйста. Саламатсыз ба, жетінші арна, Еркен Ашшоқан. Елбасының ұлытау қазақтың алтын қазығы, кіндігі деген керемет сөзі бар. Ал және де мен ұлытауды қазақтың астанасы ретінде қойғым келген болатын, алайда су тапшылығынан қазіргі астанамыз қазіргі елорда болып қалды деген керемет бір пікірінде естіген болатынмын. Ал мен үшін қазақтың тарихи астанасы ол мәңгілік Ұлытау болып қала береді деп айтқан сұхбатында, иә. Ал қазақтың тарихи астанасы Ұлытау деп мойындау үшін қазіргі жастар санасына сіңіру үшін қандай жұмыстар атқарылу керек? Оның ішінде мысалы Ұлытау туризм орталығы болуға әбден сұранып тұрған жер, иә. Сол туралы өзіңіздің пікіріңізді айта кетсеңіз. Бұл жақсы сұрақ. Енді біздің қазақ үшін өзінің кіндік қаны тамған жердің бәрі қасиетті ғой, киелі. Мысалы Ұлытаудағы айтылған Ұлытау біздің ұлы астанамыз, орта ғасырдағы дейтін болсақ, Түркістан біздің одан бұрын ақ рухани астанамыз деген сөзді президент айтқан болатын. Мына енді өзің де жақсы айтып отырсың, ол енді шынында да темір жол жоқ. Жаңадан 94-ші жылы көзін уқалап ашып жатқан ел, әлі дүние біз ешкім бізді мойындап болмаған кез, біреу таныса біреу танымайды, бұл өзі ел бола ма, осы қазақ мемлекет құра ала ма, құра алмайды деген секілді әртүрлі сыпсың сөздер осы желде есіп тұрған кезеңде темір жолы бар, аэропорты бар, жолдар қатынас, бұл негізгі нәрсе ғой. Шығыны аздау жер деп арқадан осы қазіргі Астана қаласын таңдап алдым дейді. Менің ойымша қазір енді Ұлытауға қатысты айтатын болсақ, Ұлытауда осы жігіттер біраз анау жошының сүйегі жатыр. Ол енді оның ар жағында Алтын Орданың соңғы ханы болып дүниенің бәрін сол өзі бас аяғын жинағысы келіп аласұрып ат үстінде жүріп 15 жылдай көшпелі өркениеттің соңғы жағы иесі болған едігеніңіз жатыр. Олай қарай беретін болсаңыз оның бер жағындағы біздің алаш тұлғалы талай азаматтардың табаны түскен жер. Шамамен жалғыз Ұлытау емес, қазақтың осы Алтайы бар. Ана Сарайшық суға кетіп бара жатыр жартысы. Сарайшық секілді сондай бір керемет жерлерімізді, немесе ана есікте жатқан алтын адамның сүйегі табылған жер, бұл кешегі үйсін мемлекетінің жағы қазық қадаған жері. Ал үйсін мемлекеті деген ол біздің қазақ мемлекетінің негізін қалаған үлкен тармақтардың бірі. Осындай нәрсенің бәрін жинақтап отырып, тарихты жүйелеп отырып, жа президент айтқандай, оны жақсы әрі танымдық сипатта, әрі талдау сипатында, әрі сол туризмді дамытатын бір бағытта өрістету керек болар деп есептеймін бұған. Рахмет.
Уважаемые коллеги, если больше нет вопросов, на этом мы завершаем наш брифинг. Позвольте поблагодарить вас за активное участие, а также нашего